Қытайдың алып нарығына қазақ кәсіпкерлері үшін жол ашылды. Ашылды деудің себебі бар. Біріншіден күн асты елі 9 облыстан ауысылға қатысты шектеуді алып тастады. Сосын бұлар біздің азыққа мұқтаж екен. Жақындағана Бейжіңге жеткізілген 2000 тонны өсімдік майы 2 күнде сатылып, тағы тапсырыс беріп отыр шетелдіктер. Демек, отандық өнімге бұл мемлекетте сұраныс жоғары. Қытай нарығын жаулап алудың амал тәсілдері туралы бүгін Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы, агроөнеркәсіп кешені және табақ өнеркәсібі департаментінің сарапшысы Қуандық Сағатбайұлы Чүнкунов мырза айтып береді. Қуандық Сағатханұлы, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Енді әуелгі сұрақ, әлгінде айтып кеттік қой, сұраныс жоғары деп Қытайда. Қандай тауарларымызға, қандай азықтарымызға сұраныс бар екен? Біріншіден жасым үлкен рахмет, мынандай маңызды бағдарламаны өз көтеріп отырғандарыңызға. Расында айта кетейін, бүгінде үлкен брифинг өтті осы темаға байланысты. Қытай нарығында үлкен сұраныс толып отыр, ол бізде қазір етке және балға және мына өсімдік майларына үлкен сұраныс туғызып отыр. Енді бағана қысқаша айта кетейін десем, ет бойынша бүгінгі күнде біз 100%-ға өз-өзімізді қамтамасыз етіп отырмыз деп айтса да болады. Ол және бағана қой етінен 100%, бағана жаңа сиыр еті, жылқы еті және шошқа еті 98%-ға жақындап қалдық бүгінгі күнге. Сондықтан мына бүгін үлкен кәсіпкерлердің сұраныстары бойынша осындай Қытай нарығына шықсақ деген ойлары бар. Немесе десеңіз, оның бағалары 3 есе, 2 есе, 3 есе артық. Енді оларға сіздер көмек көрсетесіздер ғой, бірақ бұл туралы сәл кейінірек айтатын боламыз да, шынымен де қазір ауыл шаруашылығы экономиканың жаңа драйверіне айналуы тиіс. Өйткені мұнайға, өзіңіз білесіз, металға, шикізатқа деген әлемде жаһанда баға төмендеп кетті. Сондықтан ауыл шаруашылықты дамыту керек қой. Осы жерде мәселе туындайды. Ішкі нарығымыз әрінде Қытайдың нарығына жол ашылды. Ішкі нарығымызды алдымен қамтамасыз етіп алып, бірақ шетелдік нарықтарды жаулап алу керек қой. Иә, дұрыс, мен сондықтан айтып отырмын ғой, бүгінгі күнге біз 100%-ға өз-өзімізді етпен уже қамтамасыз етіп отырмыз деп айтса да болады. Енді айта кетсек, біздің мүмкіндігіміз қандай бар, иә? Сіз сұрап отқаныңыз. Бүгін мүмкіндігіміз, енді біз мына 90-шы жылдармен салыстырған кезде бізде 90-шы жылы мал, қой болсын 35 миллионнан жоғары болған, жылқы болсын, сиыр ірқара 10 миллионнан жоғары болған. Енді бүгінгі күнге ол 3 есе аз. Қой еті бүгін 17 миллионнан сәл асып отыр, және бағана сиырымыз 6 миллиондай ғана. Сонда бізде өсіміз, өсетін жеріміз бар. 187 миллион бізде жайылым жерлеріміз бар. Сонда 10-40% бүгінгі күнге жарамды емес. 40% жарамсыз. Жарамсыз бүгінгі күнге. Бұл мәселені қалай шешу керек деп ойлайсыздар? Бұл енді әр қазір ауыл шаруашылықтың министрлігі бойынша бағдарламалары бар, обводнение пастбищ дейді, ол қазір жұмыстар жүргізіп жатыр. Кішкене оның бүгінгі күнде уже егер 40% болатын болса, енді жыл мүмкіндік уже бұл пайызды азаятын шығар деп ойлап отырмыз. Енді жылдан бастап ол инвестиционный субсидия дейді, оның ішінде 80%-ға дейін ақшасы төленеді кәсіпкерлерге. Егер ол 100%-ын жаратын болса, 80%-ы төленіп отыр. Түсінікті. Енді мына біздің әуелгі алғашқы сұраққа қайтып оралатын болсақ, сіз әлгіні айтып кеттіңіз ғой, қандай тауарларымызға, азық-түлігімізге Қытайда сұраныс жоғары. Бұл сұраныс не себептен туындап отыр Қытайда? Енді бұл жерден біріншіден деп ойлап отырмын, Қытай мемлекеті, өзіңіз білесіз, енді 1,4 миллиард халқысы бар. Оның 10%-нан жоғары бүгінгі күнде жағдайы өсті деп айтса да болады. Сол жағдай өскен өзінде ол бізде 140 миллион деп айтуға болады. Біздің халықтан оның есе үлкен. Сондықтан сол 10%-ы бүгінгі күнде дайын, мынандай жарамды және табиғи таза сапалы ет болсын, май болсын және бал болсын, оны тұтынуға дайын болып отыр. Бірақ қытайлықтар шетелден кез келген тауарды өзіне кіргізе бермеді ғой, олардың өзінің талаптары бар емес пе? Иә, оныңыз дұрыс. Қытай мемлекеті осы Қазақстанға кеп, осы көктемде инспекциясын жүргізді. Инспекциясымен бүкіл екі облысқа барып көрді, қандай екен бүгінгі күні мына малды қалай ұстапватыр екен, оның бәрін қарап жайлауларға шығып көрген. Сонда жайлаулардан көргенді айтып отырмын, жайлаулардың табиғи таза
жайлауда жайлы отыр екен. Онау отыр. Иә, онау отыр. Бастаудың суын шу отыр екен дейді. Ол таптаза табиғи еттен көздері жетіп, айтып отыр, бүгін мына сұраныс соғыстан туынды отыр. Үлкен мына Қазақстанға қызығушылық туынды отырған сол. Жиында омарташылардың жайы туралы айтып кететін болсақ, менің білуімше, қазір бүгінгі ақпарат, қолдағы бар ақпарат бойынша, Қытай жыл сайын 75 миллион доллардың, құны 75 миллион доллар тұратын, 7000 тонна балды сырттан тасымалдайды екен. Яғни осы орайда қазір Қытайдың нарығына жол ашылып тұрса, біздің омарташыларға жақсы мүмкіндік туып отыр ғой. Өз балымызды сол Қытайдың нарығына жеткізу үшін. Енді не істеуіміз керек? Бұл не істеуіміз керек и не істедік мен айтып берейін сізге. Бұл жерде арасында мына бал жағынан тоқтай кететін болсақ, бүгін күнде мына Шығыс Қазақстан облысында әрқай шаруашылық ол мүлдем Қытайға шыққан мүмкіндігі ондай үлкен емес, иә. Ол үлкен ірі шаруашылық болмаса, мына бал жағынан айтады ғой, шаруашылықтар кішкентай, үлкен емес шаруашылықтар. Сондықтан біз бұл жерде неге кіші шағын шаруашылықтар шыға алмайды, соның себебін айтып кетсеңіз. Мен енді сіздің сұрағыңызды бітіре кетейін. Расында бұл жерде де сіздің сұрағыңыз неге екен, мына бүгін ветеринарная инспекция дейді, иә, басқа мамандар, мына Қытай мен сырт мемлекетке шығу үшін обязательно өздерінің требованиялары болады. Ол әр шаруашылық бұл требованияға келісе алмайды, иә. Оның ветеринар маманы болу керек, оның сапалы болу керек. Сондықтан мына Өскемен, Шығыс Қазақстан облысында 1500 шаруашылықтар бірігіп кооперация ретінде үлкен ұжым болып, үлкен кооперация болып, оның ішінде мына сапасын тексереді, лабораториясы бар, соның бәрін мамандары болып, соны тексеріп, Қытай нарығына шығуға дайындығын көрсетіп отыр. Сонда бұл кооперация не береді? Әлгі экспортқа шығаруды жеңілдетіп, кедендік кедергілерді жоя ма? Иә, бірінші мен айтып отырмын ғой, ол бағана сапалы. Енді әр шаруашылық, кіші шаруашылық ол сапалы бал болсын, ет болсын, май болсын шығаруға дайын емес. Сондықтан мына жерде үлкен, енді айтып отқандай, лаборатория болады, мамандар болады, солардың бәрі бірігіп осындай үлкен экспортпен. Одан кейін ол бір. Екіншіден Қытай болсын, басқа мемлекет болсын, ол кішкентай объеммен қызығушылық жоқ алуға. Оларға енді мүмкін үлкен гарантия керек болып отыр, иә. Мына ай сайын сіздер маған бір 10 тоннадан, жоқ, 20, мысалы айтып отырмын да, 10 тонна, 20 тоннадан әкеп отырыңыздар деген. Енді кішкентай шаруашылықтар ол балды біліп отырсыз, сезонный, ол мына тек қана жазда күзде ғана болады, соны алады да оның бәрін бір жерде сақта, бір жерде бірігіп объемдарын бір жылға созып дегендей, соны партиямен шығаруға дайындығын көрсетіп отыр бүгінгі күнде. Бірақ балмен біз бүгінде өзіміздің ішкі нарығымызды қамтамасыз етіп жатырмыз ба? Балмен қамтамасыз етіп, 100% қамтамасыз етіп отырмыз. Ал осы кооперация, сіздер омарташылар кооперация құрды дедіңіз. Осы кооперацияны, осы кооперативтерді басқа да шаруалар құра ала ма? Яғни ет болсын, басқа сондай жоспар бар ма? Әрине, әрине. Ол мен айтып отырмын, бағана ол мысалы деп отырмын. Сондықтан басқа шаруашылықтар ет болсын, май болсын бағанағы. Одан кейін тек қана мүмкін мына сиыр еті, қой еті де бүгінгі күнге үлкен сұраныспен сұранысып отыр. Ол араб елдері болсын, Қытай мемлекеті болсын. Сондықтан бүгінгі күнге біз болам емес, біз бүгінгі күнге бірігіңіз оңай болады. Ол біріксе, оның мүмкіндік қазір әр жақта градация бар, мемлекеттен субсидия бөлініп жатыр, сіздер білесіздер. Егер шаруашылық көбірек болса, мына қазір ет жағына мүмкін 500 бас болу керек, мына 100 бастан, иә, 60 бас, сүт жағынан там 50 бас, ет жағынан. Егер осындай шаруашылық 3000-нан жоғары болса, олар бірінші уровень болады. Бірінші уровень ол ең үлкен субсидия алып отқандар бүгін солар. Егер осындай бірінші уровень болса, олар субсидия етіне бар, кармаға бар, тағы басқа көп субсидиялар бар бүгінгі күнде. Шыққан, егер шығатынды бірігіп шығатынымыз десе, осындай субсидияларға қол жетінді мақсаты болады ғой. Егер бірігіп үлкен ұжым болып экспортқа шыққанға деп.
бірақ осындай жоспар бар ғой сізде негізі кооперативтер бар бар ол бірінші орында тұр ондай жоспар мына кішкентай шаруашылықтарды бірігіп үлкен қылып сапалы етті қылып сапалы балды қылып сапалы майды қылып экспортқа шыққанға жалпы енді осындай жұмыстар мен білуімше сіздерде соңғы бір жылда атқарылып жатыр жалпы қорытындысы қандай қандай нәтиже беріп отыр енді біз мына пилоттық ретінде жүргізіп жатырмыз әр облыстарда әр сүт жөнінен де алдық ет жағынан да алдық бал жағынан да алдық енді әр саласында жай көрейік деп қандай қызығушылық көтеріп жатыр мен бағана айтып кеткендей бұл ең бірінші субсидияға қол жетімдігі екіншісі мына сапалы өнім болсын осы екі үлкен дәрежеге жету үшін осындай кооперация құруды біз құрметтеп отырмыз жалпы елімізде ауыл шаруашылығының жайы қандай өйткені әлгінде мен әңгіме басында айтып кеткендей бұл экономикамыздың жаңа драйвері болу керек қой енді бүгінгі біз енді аграрлық мемлекет деп айтса болады ғой бүгінгі аграрлық мемлекетпіз сондықтан біздің бұрыннан бағана айтып кеткендей 40 миллионға дейін қой болған бізде бастары 10 миллионнан аса сиыр болған тауық еті басқа да өнімдер болған соны біз енді үш есе түсіп кеттік оны бүгінгі айтып жатқан бағана потенциал үлкен мемлекеттің мен бұл басқа мемлекеттер мына европа жағынан қараса бұлар өсетін ешқай жерге жоқ то есть олардың енді бүгін жері де қалай сізге айтсам бүгінгі оларда кішкентай жерлері бар олар содан сығып жатыр енді барын несін бізде жайылым көлемі аз ғой жайылым көлемі аз көбісі стойловый содержание дейді оны орысша айта кетсек а бізде жайылым бар жайылым ол бізде ол себестоимостьқа бірінші айтылады иә егер жайылым мал болса оның мына себестоимостьы төменірек болады сондықтан өзі үлкен конкурентоспособен болу мүмкіндік туғыздырып отыр иә өкінішке орай сол қаншама жайылымымыз бар соны тиісті ұтымды пайдалана алмай жүрміз ғой мына шетелдіктер керісінше хош енді осы әлгі айтып кеткен нелер бойынша экспорт бойынша экспорттап жатырмыз үлкен нарық көршілес ресей бар қытай бар екі үлкен нарық сол екі үлкен нарықты қалай жаулап алуымыз керек бізге бүгінде қалай тауарларымыз бәсекеге қабілетті болу керек осы тараптан атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлерге қандай қолдау жасап жатыр ол бірінші бағана сіз айтып отқандай қандай нарықпен біз өзімізді мына қытай мемлекет болсын ресей мемлекет болсын зарекомендовать ету керекпіз дейді ғой иә біз бірінші мына сапалы етпен бүгінгі күнге қазір қытайға ең бірінші үлкен үлкен ұжымдардан ет шығатын болады ол ұжымдардан мына ет премиум класс дейді мраморный ет дейді охлажденный ол осындай бір төрт бес осындай нақты сапалы етті біз шығарып қытай мемлекеті болсын басқа мемлекеттер болсын мына араб елдеріне де мына біз молодой ягнятину шығарып жатырмыз соны көріп дәмін көріп расында мынандай қандай табиғи таза сапалы ет оны брендовать етейік деп отырмыз мына қазмит дегендей ма мысалы айтып отырмын басқа да аталып мына қазақстаннан шыққан табиғи таза етті деп сұраныс туғыздыру керек бірінші өзімізді ана жақта шетелдіктердің құлағында жүрсін олар көре салып мына бүкіл дүкенге сіздер де барсаңыз да біз бір жақсы сапалы қай өнім болсын жеп көргеннен кейін сіз қайтадан соны барып аласыздар сондай бірінші мақсатымыз сондай етті біз ет болсын бал болсын бағанағы май болсын сондай біз көрсеткішке жеткізсек мына қытай мемлекеті мен айтып отырмын бағана айтқандай бір миллион етті тек қана сиыр етін қытай импорттайды екен дұрыс түсінікті қонақ сатпайұлы өкінішке орай бізге берілген уақыт өз мәресіне келіп жетті біздің студиямызға келіп уақытыңызды бөлгеніңіз үшін алғысымды айтамын рахмет сізге жұмысыңызға сәттілік сіздерге рахмет бүгін бізде қонақта атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы агроөнеркәсіп кешені және тамақ өнеркәсібі департаментінің сарапшысы қуандық сағатпайұлы шинкунов мырза болды